Айт енді. Сәлем. Бүгін біз мынандай ойын ойнаймыз. Кубигіңді көрсетейші. Қараңдар, бірінші мынандай кубик бар. Соны лақтырамыз. Кезекпен. Қандай кезекпен? Қандай сан түседі? Сондай Сонша қадам. Сонша қадам жасаймыз. Кім? Кім жеңеді? Соға. Давайте, кеттік. Так. Нешеу? Бес. Давай, бесеу. Маған шықты бес. Бір, екі. Жоқ, олай емес. Енді ол. Бір, екі, үш, төрт, бес. Тоқтай. Аха. Осман, сен кубикті лақтырсайшы, бесеу. Қайтадан, біз көрген жоқпыз. Әне, үшеу. Енді үш қадам. Түсті тура. Енді сен бізге көрсетуің керек еді ғой. Екі, үш. Үш, стоп. Я, енді Ұлпан. Енді мен. Маған тоже үш. Үш. Бір, ой, бір, екі, үш, Ей, сендер қалай істеп жатсыңдар, Ұлпан? Бес. Бес, давай. Бір, екі, үш, төрт, бес. Тоқта. Тоқта. Неге ананы Үш, үш. Бір, екі. Все, стоп. Үш болды, сол жер. Кеттік. Имран, тоқта. Екі түсті. Екі, давай. Все, стоп. Алты түсті. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты. Ой, ой, Осман, сен қайда қалдың? Давай. Әлі де мүмкіндік бар. Е, олай секірмейміз, Осман. Жоқ, болмайды олай. Давай, енді Ұлпанның кезегі. Қаз Имран істейміз. Все. Құттықтаймыз. У! Енді ананың аш, ішінде не бар? Ішінде, так, ішінде Қайтадан ойнайықшы. Шоколадка Қайтадан. бар екен. Тоқта. Мынандай шоколад бар екен. Аха. Чупа-чупс. Аха. Сосын бір мынандай кәмпит. О, құтты болсын. Қайтадан ойнайықшы, қайтадан. Қайтадан. Каналымызда тіркеліңіздер. Бізде енді осындай көп Қызықты. Қызықты видеолар болады. Ой, Келесі кездескенше. Келесі кездескенше.